Қақаған аязда, ызғарлы боранда, жаңбырлы кезеңде тіпті аптап ыстықта да жұмысын тоқтатпайтын мамандық иелері көптің көңілінен шығып жүргені рас. Бүгінде бұл салада қызмет ететін жандардың еңбегі де ерен. Мәселен, күн-түн демей қаланың тазалығын қамтамасыз ету үшін бір ғана Алматыда күніне 600-ден аса адам жұмысқа шығады. Олардың қатарында көпбалалы аналар да, қарт қариялар да бар. Ал жұмысшылардың бір күні қалай өтеді? Күн тәртібінде не қамтылады? Қызметі құрметке лайық жанның бірімен әріптесім тілдесіп қайтқан еді. Жалғасын сюжеттен көрейік. Дина Мұнарбаеваның бұл салаға келгеніне биыл 8 жыл толып отыр. Бүгінде ол 50 алқымдаса да шау тартпаған. Ширақ қозғалып, қала көшелерінің тазалығын сақтауға септігін тигізіп жүр. Бұл жұмысты таңдағаным менің денсаулығыма пайда келді. Бір жағы тазауа, өзіме көп жүрісті жұмыс керек болатын. Бұл да тынбай жұмыс жасайсың. Бізде 4 мезгілде де, 4 маусымда да өз қырсырымен, өз ауырлығымен жұмыстарын атқарамыз. Жұмыс уақыты таңғы 8-ден басталып, кешкі 5-ке дейін жалғасады. Ал Динамен бірлесе тағы 13 адам қызмет атқарады. Олар Медеу ауданының тазалығына жауапты. Қызығы аула сыпырушының жұмысы көше жинастырумен ғана шектелмейді. Қызметкерлер жастарды тәртіпке шақырумен жинақылыққа тәрбиелеуді де өзіне міндеттепті. Тауға қарай келе жатқаның кісілерде баклашкалар нелер көп су құйып алып алады. Сонда лақтырып кететін жағдайлар болады. Остановкада аялдамаларда тұрған кездері адамдарға түсіндіруге тырысамыз. Бұлай тастамаңыздар, арнайы өзінің қоқыш жәшіктері бар. Соған салуын өтінеміз. Кейде біздің еңбегімізді бағалап, жинасып бірге көмектесетін кісілер де табылады. Дина Мұнарбаева Алматыға жыл сайын әрі мезгіл сайын туристердің ағылатынын айтып, жол тазалығы ылғи бірінші орында тұратынын жеткізді. Және кез келген іске жауап кершілікпен қарау әркімнің өмірлік ұстанымы болуға жеттігін сөз етті. Бұл қыз өте еңбекқор, бауырмал, адамдармен тіл табысқыш. Алыстан келсе де соң мына жұмыстың қиындығына шыдап, Алматының таза тұруына, таза қалада адамдардың өмір сүруіне солай жұмыс істеп жатқан жайымыз бар. Қандай да бір задание берсек, жұмыс берсек, оны тиянақты істейді. Ол кісіні танығаныма мен 3 жылдан асты. Ескертулер болса да жақсы жұмыс істейді, тиянақты істейді. Динат айтатын болса, өте еңбекқор кісі. Отбасына да үлгілі, бізге де үлгілі. Дина Мұнарбаева 4 баланың анасы. Ол жұмысқа үйден ерте кетіп, кеш келсе де, отбасының бұл жағдайға түсіністікпен қарайтынына дәні риза. Тазалық сақшысы әр адам жұмысын сүйіп істесе ғана жемісін көретінін айтады. Оған әбден көзі жеткен, себебі өзі де осы қағидамен өмір сүріп келеді. Рүстем Айткарым, Ернат Болатбек, Алматы, телеарнасы.